Биыл кібісе жылы екені, яғни бүгін еске түсіп жатқан біз көп біз. Себебі бүгін 29 ақпан 4 жылда бір келетін ерекше дата. Ендеше осы датаның сізбен біз білмейтін шынымен де сыры бар ма? Оны сұрау үшін студиямызға арнайы мейманымызды шақырып отырмыз. Таныс болыңыздар, нумеролог Дария Еділбаева. Қош келдіңіз студиямызға. Сәлеметсіз бе? Көңіліңіз қалай? Барлығы жақсы. Енді нумерологтар бір-бірін осындай ерекше датада қысқап жатады ғой, бүгін мынандай дата, бүгін мынаны үлгеріп қалуымыз керек деп. Ал барлық елге биылғы жыл, яғни кібісе жылы 365 күн емес, 366 күн болады. Ал оны ерекше қылатын әрине 29 ақпан. Ендеше осы дата туралы толығырақ айтайықшы, бұл қандай дата, несімен ерекше? 29 ақпан бұл енді бұрыннан бізге келе жатырған 4 жылда бір болатын, негізі 365 күн 6 сағат болатын болса, сол 4 жылда толықтанып 366 күнге келеді. Бұл жыл енді басқаша санау жүйесі болғандықтан, бұл жылда осы күні адамдар алдағы уақыттағы тағдырына өзінің әсерін жасай алады дейді. Сондықтан бүгін армандар жазатын, мақсаттар жазатын, және де алдағы уақытта таңдау жасайтын күннің бірі. Сондықтан міндетті түрде өзіңіздің армандарыңыз жазыңыздар, өйткені ол алдағы 10 жылға әсерін береді. Мәссаған. Ал жалпы 29 деген цифра туралы не айтуға болады? 29 саны бойынша, егер біздер енді нумерологияда барлық санды бір таңбалсаңға, немесе екі таңбалсаңға келтіреміз, бұл жерде екіні 9-ға қосқанда 11 саны, бұл мастер саны деп саналынады. Және де бұл бір жоғарғы әлемнің саны болып есептелінеді. Бүгін сол армандар жазуға, және де мақсат қоюға, бір жаңа нәрсе бастауға өте қолайлы жыл болып келеді. Ал енді 29 күні туылғандар, бүгін енді туған күндерімен құттықтап жатырмыз ғой, 4 жылда бір келетін туған күнін тойлайтын жандар, осы күні туылған жандардың қандай ерекшелігі бар? Осы күні туылған жандарға қандай мінездеме береді сандар мен оны есептеулері? Негізі былай алатын болсақ, 29-ы дүниеге келген адамдар, олар енді көбінесе туған күнін 28-і немесе 1-ші наурыз тойлап жатады. Сондықтан бұндай адамдарда екі туған күн болады, және де екі түрлі тағдыр болады. Егер 29-ын алатын болсақ, бұндай адамдардың мінезі жұмсақ, басқа адамдарға конфликтке түсуге кішкене ыңғайсызданатын, және де іші жұмсақ, шешім қабылдауға қиналатын адамдар. Ал 28-і немесе 1-ші наурызда тойлайтын болса, бұл жерде ол рұқсаты бірлік болғандықтан, бұл адамдар керісінше өзіне көңіл бөлгенді, өзіне махаббатты, және де көшбасшылық қабілетті, лидер қабілетін алатын адамдар. Сондықтан бұл жерде екі түрлі мінезбен екі түрлі тағдыр болады адамда. Ендеше бізді тыңдап отырған 29 күні туылған жандарға айтып көрейікші, қалған 3 жылды қай күні тойлаған жақсы, 28 неме әлде 1-ші наурызда ма? Бұл енді қай жағынан алғанда да бұл екі күнде бірлікті береді. Бірлік бұл көшбасшылық қабілет. Сондықтан адамның өзіне қай сан жақсы, сол санға ыңғайласқан жақсы. Бірақ 28 бен 1-дің арасында 28-і тойлайтындар, мысалы, ол кішкене жұмсақтық мінезі бар, өйткені бұл жерде екілік, бұл ай планетасының адамдар, олар кішкене жұмсақ болып келеді. Ал бір санынікі, бұл күндікі, олар кішкене күн сияқты жарық, сондай мінезді болып келеді. Ашық мінезді болып келеді. Жақсы, түсінікті. Енді бізде қазақта ырымшыл халықпыз ғой. Көп дүниелерден қорқамыз. Мысалы, ай мен күннің тұтылуынан қорқамыз. Немесе әр адамда келетін қайталанатын циклдық мүшел жас бар. Сол жылдан да қорқып жатады. Сонымен қатар, кібісе жылынан да сескенетіндер жоқ емес. Шынымен де біз осы жылдан қорқуымыз керек пе? Әлде оның керісінше артықшылықтары көп па? Тарихқа үңілетін болсақ, бұл жылдарды көбінесе жақсы жылға жорайды, және де мысалы жазғы олимпиадаларда осы жылдар жасайды кібісе жылдарында. Сондықтан бұл жерде адамның бұл жылға деген көзқарасына байланысты. Өйткені бұл жылда адам өзіне мақсат қойып, өзіне бір алға деген
өмірімді өзгертем, өзім таңдауым жасайым десе, бұл жыл жақсы жыл болып келетті. Ал егер адам қорқатын болса, ол өзінің сол өзіне соны тартып алу мүмкін де. Сондықтан бұл жерде нумерологияда негізі жақсы жаман деген жоқ. Бұл деген адамның өмір, оған деген көзқарасына байланысты болып келеді. Демек, есептеулер арқылы ол адамда болатын құбылыстарды да көруге болады, иә? Туылғаннан қандай адам екенін. Және енді осы тұста сұрайыншы, жалпы кейінгі кезде бір тренд кеңіп бара жатқаны, бұрын мысалы үлкендерге апарып баланың есімін қойса, ал қазір нумерологтарға барып, оны әріпті санға айналдырып, ол санды бір-біріне қосып, жақсы ат таңдауға да адамдар жүгініп жатыр, иә? Ол жалпы дұрыс па? Шынымен де әсері бар ма ол нумерологияға жүгіне отырып қойылған есімдердің? Бұл жерде мысалы бұрын нумерология болған жоқ, немесе болса да қазіргідей танымал болған жоқ. Қазір бұл сала бір ғылым саласы болғандықтан, бұл жерде көп деген фактор бар. Сондықтан қазір бұл жағында алдын алуға болады. Мысалы, кез келген нәрсенің өзінің инструкциясы бар. Нумерологияда бұл сол инструкцияға жақын келеді деп айтуға болады. Сондықтан адамдардың атында адамның санына келтіруге болады, және де сол сан бойынша адамның мысалы көшбасшылығын, немесе оның өнерге деген талантын, және де оның мысалы жауапкершілік жағынан да бұл атпен де реттестіруге болады. Ендеше айта өтейікші, биылғы жыл, иә, қандай санда туылған адамдар үшін тиімді жыл болайын деп тұр. Болжам бойынша әрине. Мен нумерология бойынша айтатыным, жақсы жыл немесе жаман жыл деген жоқ. Әр жылдың өзінің вибрациясы бар. Негізі енді 2024 жылды алатын болсақ, бұл жыл 8 санына келіп тұр. 8 саны бұл ақша, бизнес, кәсіп, және де мына власть дейді ғой. Сол санға, атақ даңққа жақсы жыл, сондықтан бұл жылы кәсіп бастаған, соған кәсіпке көңіл аудару керек, еңбек етуге көңіл аудару керек. Ал былай бүгінгі мысалы 29-ы ақпанды алатын болсақ, бүгін 4-ші күнге келетте, бұл күні мысалы адам еңбек еткенде, кәсіп еткенде соның жемісін көретін жыл. Күн сон, және де мысалы бүгін жыл санына қарайтын болсақ, бүгінгі жыл саны бұл шығармашылыққа, және де шабытқа сондайға жақсы күн болып келеді. Сондықтан бүгінгі күнді сол жаңа бір бастама бастауға, немесе жаңа бір кәсіпті, жаңа бір саланы меңгеруге арнаған жақсы деп айталам. Тамаша. Енді уақытқа қайта оралайықшы, өйткені уақыт ол цифра, сан. Ал сан ол нумерология, иә? Бізде көрерменнің есінде болса, осыдан бір 10 жыл одан ерте біздің ата-аналарымыз мектепке барар кезде күзде және көктемде сағатты жылжытып жататын, иә? Ал енді ол дәл бүгін сағат түнгі 12-де ресми түрде белгілі бір уақыт белдеуіне ауысады. Яғни Қазақстанда тек қана бір ғана уақыт белдеу болады. Енді сағаттың ауысуы да осы айналада болып жатқан құбылыстарға, жалпы адамның өміріне әсер етуі мүмкін бе? Бұл жерде енді сағаттың ауысуы бұл география, медицина және де метеорология саласының мамандарының айтуы бойынша ауыстырылып жатыр, өйткені адамның денсаулығына, күннің режиміне байланысты, сабақтың уақытына байланысты ыңғайлы дейді. Ал негізі бұның шығу тарихы кезінде мына көмірдің саласы бойынша бір сағатты ауыстырған кезде адамдардың жұмыс істеу уақыты бір сағатқа созылып, яғни жарық уақытта бір сағатқа созылғандықтан, бұл тиімді болғандықтан ауысып бастаған тарихының ең басында. Ал қазір бұл біздер табиғаттың системасына да, мысалы айтқан кезде, жүйесіне ауысып жатырмыз. Қазір күннің ұзаруына байланысты адамның жұмыс істеу уақыты да осыған ыңғайлы болып келеді. Ал егер енді былай нумерологиямен қарайтын болсақ, бұл жерде адамға енді ондай қатты әсер етпейді, өйткені бұл
цифрға байланған болғандықтан біздер күнге қараймыз. Я қайтып айналып келгенде адамның өзіне байланысты. Адамның өзіне байланысты. Өзі жүйеліп, өзі реттейтін болса, барлығы да өз орынмен болады. Енді соңғы сұрақ, біз жақсы жаңалықтың жарысы болғанды жақсы көретін халықпыз ғой. Енді биылғы 2024 жыл біздің еліміз үшін, жеке адамдар үшін түсінікті, бизнес, шығармашылық, ал еліміз үшін қандай жаңалықтар болуы мүмкін? Бұл енді бізде дейтін бұл кәсіп болғандықтан да жаңа кәсіптерді ашу үшін өте ыңғайлы жақсы жыл болып келеді. Және де мына биліктің системасында ауысуға жақсы жыл болып келеді, өйткені бұл сегіздік әрқашан бұл ақшаның және де биліктің шексіздіктің белгісі, сондықтан осы жылды дұрыс пайдаланатын болсақ, өзімізде бұл жылда бізге жақсы нәтижелерін алып келеді. Тамаша. Лайым солай болсын. Студиямызға келіп, осылай сандарды сөйлеткеніңізге көп рахмет айтамыз. Күніңіз сәтті өтсін, жылыңыз сәтті өтсін.